Бүгін Тараз автопаркі су жаңа 23 автобуспен толықты. Ұзындығы 8,5 метрді, ал сыйымдылығы 55 адамға арналған бұл қоғамдық көліктер 11, 46, 28 және 55 бағыттар бойынша қызмет көрсетеді. Үлкен проблема бізде 15-ші микрорайон. Қазір қосымша 20 автобус қосылады. Екінші үлкен проблемамыз өзіміздің Шолдала, Дальний Қарасу деген көп көл тоған, Шоғал, Шаңырақ. Сояқа енді келген партияны сояқа жұмсаймыз. Қосымша бір 14-15 маршрут жаңа ашуымыз керек. Өзіміздің паркте бір 200-300 жаңа автобуспен қаптамасы етіміз керек. 2019 жылдан бері Тараз қаласына 154 автобус жеткізілген болатын. Ал биыл тағда қанша қоғамдық көлік әкелу жоспарда? Биылдың өзінде 70 автобус сатып алу жоспарланған. Оның бірінші қадам жасалып отыр. Бүгін қаламызға 23 автобус келді. Бұл жерде бір айты кететін жағдай мынау мемлекет пен бизнестің арасындағы қарым-қатынас. Бүгінгі сіздердің көріп отқан автобустарыңыздың барлығы мынау мемлекет тарапынан даму қоры арқылы жеңілдетілген несие беру арқылы алынып отыр. Автобус көбейген сайын автобустардың жүру кестесі, жүру арасы 20 минут емес, 30 минут емес, 10-15 минутқа дейін қысқарады. Жалпы Таразға 2019 жылы 70, 20 жылы 15, ал 2021 жылы 32 қоғамдық көлік әкелінсе, былтыр автопарк 37 бірлік автобуспен толыққан болатын. Жауаптылардың айтуынша 3 жыл ішінде кемінде су жаңа 200 бірлік автобус сатып алу жоспарланған болатын.